Шымкенттік оқушылар әйгілі Диснейлендтің қазақ нұсқасын жасап шықты. Мұнда бастын сана қазақ ауыз әдебиетінің кейіпкерлері. Атап айтқанда аттракциондар мен аниматорларға Алдар Көсе, Таусоғар, Қызжібек пен Төлегеннің бейнесі қолданылады. Білімді жастар сол арқылы ұлттық мәдениетімізді дамытып, жаһан назарына іліккісі келеді. Біз сіздерге махаббатының арасын көрсеткіміз келеді. Бұл жерде біздің қазақ ертегілеріндегі кейіпкерлер бейнеленген, және бұның басты мақсаты ол біздің ертегімізді насихаттау. Ең маңыздысы ол Орталық Азияда бұрын-соңды болмаған қазақ Диснейлендінің аналогын жасау болып табылады. Жобамыздың мақсаты ол осы ойын аттракцион арқылы қазақ ертегілерін, аңыздарын және мәдени мұраны сақтап, соны жастарға насихаттау. Соны осы ойын аттракциондар арқылы және де өзіміздің елімізге, қаламызға экономикасына пайдасын тигіздіру. Авторлар бұл жобаны ертөстіктің әлемінде деп атаған. Жетекшісінің сөзінше, бұл бірден тап болған туынды емес. Балалардың қызығушылығы көп ізденіске жол ашты, дейді ол. Брейнсторминг деп айтамыз, миға шабуыл жасаймыз. Сол кезде балалар қандай қаламызда қандай проблема бар, қандай мәселе бар, соны көтерейік деп бастаймыз. Сол кезде балалар өздері айтады, бізде мынандай мәселе бар, мынандай мәселе бар. Сол сабақта айтылған нәрсенің бәрін тақтаға жазып шығамыз деген, соның ішінен ең өзекті мәселелерді қабылдаймыз. Сол бойынша жұмыс жасаймыз ары қарай. Өзіміздің қазақ халқының қазақи дәстүрімізді насихаттауға арналған жобаларды қолға алып отырамыз. Зерек оқушылар бұл ойын алаңы өңіріміздің туризм саласына тиімді екенін айтады. Осы жобаны дамыту үшін автордың бірі Назым Мұсырманқұл шетелде оқуды мақсат етсе, Әйгерім Абдурахимова архитектор болуға дайындалып жүр. Осылайша ғылыми жобаны жетілдіріп, болашақта нағыз қазақ ертегілері елін қалыптастыруды армандайды. Әсер Мәлік, Мирас Ашенов, Абзал Тұрабек, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.